Ақжарқын Тұрлыбайды есірткі тасымалдауға итермелеттелген нигериялық Қазақстанға жеткізілуі мүмкін. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Халықаралық іздеуде жүрген Адин Дононса Фортуна 20 маусымда Нигерияда ұсталды. Оны қамауға алу және Қазақстанға экстрадициялау туралы шешім қабылдау үшін материалдар Интерполдың Нигерия ұлттық орталық бюросына жолданды. Еске салайық, есірткі тасымалдағаны үшін сотталған отандасымыз Ақжарқын Тұрлыбайды Қытай тарапы Қазақстанға жіберуден бас тартып отыр.